Музыкалық аспаптарды жинайтын коллекционер Солтүстік Қазақстан облысы Полтавка ауылында тұратын Юрий Бакай домбыра, гитара, скрипканы айтпағанда аккордеон, баянның 200-ге тарта түрін сақтап келеді. Жарамсыз болып қалған аспаптарды өзі іздеп тауып жан бітіреді. Өнер иесімен өңірдегі әріптесіміз Самат Қайырденұлы кездесіп қайтты. Юрий Бакай музыкаға бала кезден әуес, сондықтан аспаптарды жинауға ерте кезден машықтаныпты. Бүгінде мына бөлмесі шағын музей секілді. Келген адам таңданбай қоймайды. Вот он ее с войны привез. Мынаны екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан ағам өзімен бірге ала келді. Міне мына жерде солдаттың ремені бар. Ескі болған соң аспапты қайта жаңғыртайын деген едім. Бірақ артынша ойымнан айныдым, бастысы дыбысы жақсы шығады. Бүгінде Юрий Бакайдың топтамасында баян мен аккордеонның 200-ге жуық түрі сақталған. Олардың әр қайсының өз тарихы бар, әрі барлығы да жарамды. Өнер иесі домбыра, гитара, ұрмалы аспаптарда да ойнай алады. Яғни кез келген туындыны кез келген аспапта сүйемелдей береді. Бүгінде музыкант білгенін жастарға үйретіп жүр. Ол үшін ауылда балалар ансамблін құрған. Ходим сюда как во второй дом. Бұл біздің екінші үйіміздей болып кетті. Мектептен кейін бірден осы жаққа асығамыз. Әрі уақыт өткен сайын қатарымызда толығып келеді. Юрий Ивановичтен әлі үйренетініміз көп. Ауылдың кішкентай өнерпаздары қазір үлкен жобаға дайындалып жатыр. Сәтін салса, ансамбль мүшелері Новосібір және Мәскеу қаласында өтетін байқауға қатысып, бақ сынап көрмек. Солтүстік Қазақстан облысынан Самат Қайырденұлы, Жібек жолы.